Қазір Этна студиямызға көпке үлгі болып жүрген өнерлі отбасы келіп отыр. Белгілі актер Нұркен Өтеуіл, және оның жұбайы актриса Айнұр Бермұхаметова, сондай-ақ ұлдары Ағары Сәшімхан. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Мереке құтты болсын. Рахмет сіздерге. Бәрекелді. Енді жалпы сіздер Наурыз мерекесін қалай тойлайсыздар, және Наурызбен байланысты өздеріңіздің отбасылық дәстүрлеріңіз бар ма? Сол жайлы айта кетсеңіздер. Әрине, Наурыз мерекесі енді көктемнің басталғанын шағынан басталып, Наурыз мерекесі басталады ғой. Амал мерекесі кеше ғана өткен. Бұл мереке бір ынтымақ, бірліктің, берекенің, мейірім мен кешірімнің, сенімнің, үміттің бір осындай үлкен мереке. Әр қазақтың дастарханы жайылып, қонақ күтіледі. Сол сияқты бізде өзімізде Наурыз көжемізді дайындап, бүгін 20-сы Наурыз. Бүгін студиядан шыға салып. Иә, туысқандардың басын қосып, жаңағы дастархан жайып, жан-жақтағының бәрін шақырып. Осындай дәстүріміз жылдағы. Ал енді өнерде не жаңалық болып жатыр? Қалеке театрында қазір бір жаңа қойылымдар бар сияқты, сол туралы айта өтсеңіз. Иә, Қалеке театрында өткенде ғана премьера болды. Бұл Сервантестің Дон Кихот спектаклі сахналанды. Кеше 4-ші рет ойналды. Сол жаңалығымыз, оның алдында Күзгөңір спектаклі премьера. Жаңа театрға көшіп жатырмыз, қазір өздеріңіз білесіздер, үлкен соның сахнасында үлкен-үлкен шығармашылық жаңағы дүниелеріміз болып жатыр. Жаңалықтар көп, енді алдыда тағы да премьералар. Осындай жаңалығымыз бар. Бәрекелді, енді жаңа Нұркен ағам айтып жатыр, Наурызды енді дәстүр бойынша біз қарсы аламыз деп, енді негізі дәстүр болғанда бұл Наурызда дастарханның берекесі, дастарханның дайындалуы болып жатады ғой. Енді сол жағынан Айнұр әпкеміз жауап берсінші. Жауап берейін енді. Бүгін осы студиядан үйге бара салысымен қонақ күтеміз, Құдай қаласа. Енді бізде үйімізде қарты бар, үйдің қазынасы бар деп айтып жатады. Анамыз бар. Қазір ол кісі бауырсағын пісіріп, Наурыз көжесін пісіріп үйде отыр. Оған дейін басқа дүниелер дайындап кеткенбіз осы жерге. Бізде енді дәстүр бойынша Наурыз көже, бауырсағымен, одан кейін бешбармағымыз, енді түрлі-түрлі мына құрт, мына осы дастарханда не бар, осының бәрі дастарханда. Бізде де құртымыз, ірімшігіміз, енді біздің ұлттық дәмнің бәрін енді қоюға тырысамыз. Сөйтіп өзіміздің туыс-туғандарымызды, бауырларымызды қарсы алып, бір болашаққа үлкен үмітпен қарап. Жалпы енді құрт, ірімшік бәрі дастарханда тұрады ғой. Сен 22-ші Наурыз ғана тұратын сияқты айтасың. Жоқ, бүгін 22-ші емес, бүгін 20-сы ғой. Құдайға шүкір, Құдайға шүкір, осы Наурыздың аяғына дейін кез келген, мысалға үйге келген қонақтың бәрі құтты қонақ болып, әрқайсысын сол төбемізге, төрге шақырып қарсы аламыз. Бір жақсы тілектің мерекесі ғой, шынымен де. Ренішкен адамдар бір-бірімен кешірім сұрап жатады. Күн мен түннің теңелуі болып жатады. Мына жер, табиғаттың өзі жаңарып жатады, түлеп жатады. Міне осындай керемет ай, бұл Наурыз айы. Сондықтан да тағы да осыны пайдаланып отырып құттықтағым келеді. Үйдегі шешелерімізді, аналарымызды, туғандарымызды, елді, жұртты тыныштық болса екен дейміз. Осындай берекелі дастархан болып, мереке күнімізге болса, соған не жетсін, бақытты күндер деген осы ғой. Иә, енді сіздердің отбасыларыңызды жалпы өнерлі отбасы екенін біз де білеміз, және халық та біліп, бізді көріп отырған. Енді Ағарсыз бүгін ордаларыңызға алып ертіп келіпсіздер. Ағарсыздың да пікірін тыңдайық Наурыз туралы. Менің ойымша Наурыз деген ол. Наурыз тартуы бар шығар енді. Негізі Наурызды айтады ғой, күзге дейін тойлайды деп. Менің ойымша Наурызды бір жыл тойлау керек. Сол себептен мен үшін Наурыз деген ол әр күнді мереке сияқты өткізу. Әр сәтті бағалап, тойлап дегенде. Әр секундтың, әр минутың бағал дейсің ғой. Иә, енді жаңа Нұркен ағамыз айтқандай, бұл қазақылық біздің 22-ші Наурызда ғана дастарханға жайылмайды. Әрине. Жылдың 365 күнінде дастарханымыз қазақылық. Бұрын біздер енді 31-ші желтоқсанды күтетін едік қой. Жаңа жыл деп енді
Bugün bul күндөрү 22-нче наурызды, иә, сөзүңүз аузыңызда бәри асты-асты дейди го. Мынау кийинки жылдары осы жаңагы жаңа жылды 31-нче желтоқсанды бурундар күттүк го. Қазір осының бәрі қалып бара жатқан сияқты. Мына шынымен де мына көктем мерекесі, мына наурызды әр қазақ наурыз күтетін сияқты болып көрінеді. Өйткені дайындықтарына қарасаң, қандай ұжым болсын, біздің театрдың өзіндегі де осы наурыз басталғалы бері дайындықтары өздерінің наурыз көжелерін алып кеп театрға үлкен апаларымыз балаларға тартып өтіп дәмінен алыңдар деген тілектері осының бәрі бұрындары енді бұрындан келе жатыр ғой бірақ аз болатын осы кейінгі жылдар мынау 31-ші қаңтардың өзі кішкене қалып мына жаңа жылға өзіміздің мына наурызға келе жатқан сияқты сол қуантады адамды негізі біздің отбасыда осы Нүркен осы балалардың бір 10-ға келген кездерінде мекен осы 5-6 жыл бұрын жаңа жылға жаңа 31-ші желтоқсанға сыйлық алуды кәдімгідей саналы түрде тоқтатайық деп өзіміз шешім қабылдадық осы кісінің бастауымен одан кейін мына қазақтың осы айт мерекелері осы наурыз мерекесіне жаңа сыйлықтарымызды осындай мерекеге сыйласақ деп ол балалардың санасына да осы біздің ұлттық мерекелердің құндылығын сіңіру болып деп қабылдадық өзіміз мен өз басым солай істеймін жаңа айтып айтқан сияқты қазіргі сыйлықты осы наурыз айларында жасаймыз бұрын енді шынымен де 31-ші қаңтарды күтіп соған 12-де аяз ата келіп кезде минут соққан кезде иә жаңағы шыршаның артынан сыйлықтарымызды алып балаларды қуантып жатушы едік қой енді бұлардың естерінде қалмаған шығар ол жаңа жылдың сыйлығы ерте ұмыттыруға тырыстым қазір енді осы наурызда осы құрбан айтта айттық мерекелерде күтеді сыйлық бір бірімізге жасаймыз сыйлықты қазір бұлар есейе келе өздері бізге жасайтын бұл сыйлықты әжелеріне бір орамал болса да әйтеуір бұл енді үлкен тәрбие ғой иә енді отбасым менің байлығым деген бүгінгі біздің тақырыпқа сай тура сіздердің отбасыларыңызда осындай байлықтың қадірін өте жақсы өзіміз білеміз және жұртқа үлгі бола білеміз дейсіздер ғой иә енді осы наурыз тілек сұрасақ иә осы наурызға осы қазақ халқына тілектеріңізді білдірсеңіздер иә қазақ еліне қазақ халқына жақсылық тілейміз жамандық болмасын жамандықтың бәрі осы артта қалған уақыттарда кетсін деп тілегім келеді болашағы жарқын болсын мынау жаңа қазақстан алдымызда үмітіміз көп күтетін сол үміттер орындалсын деймін халықтың жағдайы жақсарып берекелі ынтымақта өмір сүрсе екен деймін бір жағынан жаңа отбасы күні деп жатсыздар ғой мына зиялы қоғамның діңгегі бұл ден сау отбасы ғой әр отбасына жақсылық тілеймін бала өсіріп жатқан әр қайсысына мына бойдақтар тезірек үйленіп үйлі болыңыздар шаңырағы жоқтар шаңырақты болыңыздар тілек көп қой қазақта тілек кеп көп түкірсе көл дейді осындайда көбіміз тілек айтсақ алла тағала орындайды ғой соған әрекет ету керек сол жақсылық тілеймін елге жұртқа әумин айтқаныңыз келсін енді біз бейбіт заманның бір қадірін енді түсінген сияқтымыз осы еліме бейбіт заман тілеймін ашық аспан тілеймін біздің осы тәуелсіздігіміздің туы желбірей берсін ал сіздерге хабар арнасына көп көп рахмет айтып осылай үлкен жақсылықтың жаршысы болып жүре беріңіздер рахмет бір тілек айтып қалам сіздер дастарханнан ауыз ти деп айтсаңыздаршы бізге иә алып отырмыңыздар ірімшік жеп отырайық иә иә қымыздан шайдан наурызға деп тақырып болғаннан кейін арасында иә ал енді сіздерге рахмет айтамыз осылай жас отбасыларға үлгі болып жүре беріңіздер енді наурыз үйлеріңізге құт береке алып келсін деп әмин тілек білдіргіміз келеді